бүгін бірқатар ауыз түйіс болды мемлекет басшысының жарлығымен қалмұхамбет қасымов мемлекеттік күзет қызметінің бастығы болып тағайындалды қалмұхамбет нұрмұхамбетұлы жаңа қызметіне дейін бір жылдай уақыт президенттің көмекшісі қауіпсіздік кеңесінің хатшысы қызметін атқарды ал президенттің көмекшісі қауіпсіздік кеңесінің хатшысы болып әсет исекешев тағайындалды әсет өрентайұлы екі жылдың наурызынан бүгінге дейін қазақстан республикасының тұңғыш президенті елбасы қорының атқарушы директоры міндетін атқарды